Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тіл. Сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады. Өз ұлтына басқа жұртты қосамын дегендер әуелі сол жұрттың тілін аздыруға тырысады. Ахмет Байтұрсынұлы. Армағайын, назарларыңызда қазақ тілінің тазалығын насихаттайтын тілтану жобасы. Бағдарламамыздың бүгінгі сан жоғарғы оқу орнына арнағанды жөн көрдік. Оқу жылы аяқтала салысымен дәстүр бойынша еліміздің барлық білім ошақтарында құжат қабылдау науқаны басталады. Олай болса, қабылдау комиссия жұмысын нысана қалып, қазақ тілін қолданысын бақылап көрелік. Саламатсыз ба? Бұл оқу орында қандай специалистер бар? Саламатсыз. Мына списоктан қарай қойыңыз. Оқуға түсу үшін қандай документтер дайындау керек? ЕНТ-ның сертификаты, медсправка, екі конверт, скорошеватель. Және удостоверениесінің оригиналы керек. Бәрімізге де таныс көрініс болар. Дегенмен бір көргеннен бөтен сөзді анықтау оңай емес. Ендеше тағы бір қайталап, назарларыңызға ұсынамыз. Бізбен бірге жат сөздерді анықтап отырыңыздар. Саламатсыз ба? Бұл оқу орында қандай специалистер бар? Саламатсыз. Мына списоктан қарай қойыңыз. Оқуға түсу үшін қандай документтер дайындау керек? ЕНТ-ның сертификаты, медсправка, екі конверт, скорошеватель. Және удостоверениесінің оригиналы керек. Міне қызық, бір жағдаяттың ішінен ғана бірнеше қазақ тіліне жат сөздерді анықтап отырмыз. Бұл сөздердің қазақшасын білесіздер ме? Сіздер ойланып тұрыңыздар, біз болсақ қала тұрғындарынан сұрап көрелік. Сіз специалист деген сөздің қазақшасын білесіз ба? Мамандық. Профессия ғой. Список деген сөздің қазақшасын білесіз ба? Тізім. Біз күнделікті тұрмыста документ деген сөзді қолданамыз. Сіз документті қазақшасын білесіз ба? Төлқұжат. ЕНТ деген сөздің қазақшасы қалай болады? ОПТ. Медсправка деген сөзді қолданамыз, иә, мысалы, жұмысқа тұрғанда медсправка сұрайды. Иә. Ол сөздің қазақшасы бар ма? Білесіз ба? Қазақшасы? Иә, медсправка. Медициналық справка. Конверт деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Әсіресе хат жолдағанда көп қолданамыз. Тағы бір сұрақ. Мысалы, скорошеватель деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Ал мысалы, удостоверение личности деген сөзді қазақшасы? Куәлік. Ал оригинал, мысалы, кез келген құжаттың біз оригиналын іздестіреміз. Оригинал деген сөзді көп қолданамыз. Қалай болады қазақшасы оригинал деген сөз? Есінде жоқ. Ендеше аталмыш сөздердің қазақша аудармасын назарларыңызға ұсынамыз. Жаңа сөздерді мықтап еске сақтап отырыңыздар. Специальность, мамандық, список, тізім, документ, құжат, ЕНТ, ОБТ, медсправка, медициналық анықтама, конверт, хатқалта, скорошеватель, тесттік пе, удостоверение личности, жеке куәлік, оригинал, түпнұсқа. Олай болса, жаңа сөздерді қолдану арқылы пікір алысуды таза қазақ тілінде жүргізіп көрелік. Саламатсыз ба? Бұл оқу орында қандай мамандықтар бар? Саламатсыз. Мына тізімнен қарай қойыңыз. Оқуға түсу үшін қандай құжаттар дайындау керек? ОБТ-ның сертификаты, медициналық анықтама, екі хат қалта, тесттік пе, және жеке куәлігіңіздің түпнұсқасы керек. Музыка.
Сәлеметсіз бе, мен Қытай елінің азаматым, мектепті сол жақта тәмәмдедім. Жоғары білімді Қазақстанда алайын деп шештім. Міне құжаттарым. Сіздің мектепті бітіру жөніндегі аттестатыңыз Қазақстан Республикасында нострификацияланбаған екен. Осыны ретке келтіру керек. Жалпы сіздерде басқа елден келіп оқитын студенттерге қандай жағдайлар қарастырылған? Бізде үлкен әрі заманауи жабдықталған общежитие бар, ал үздік оқитындарға стипендия тағайындалады. Рахмет. Кезекті жағдаят. Мұнда да қазақ тілі шұбарланып, көркемдігінен айырылған. Өкінішті сол, кей сөздердің қазақша аудармасын біле тұра, көршімізден сіңген сөздермен сөйлем құрап, ана тіліміздің обалына қалудамыз. Ендеше осы олқылықтың орнын толтыру үшін алдымен бөтен сөздерді бөлектеп алайық. Сәлеметсіз бе, мен Қытай елінің азаматым, мектепті сол жақта тәмәмдедім. Жоғары білімді Қазақстанда алайын деп шештім. Міне құжаттарым. Сіздің мектепті бітіру жөніндегі аттестатыңыз Қазақстан Республикасында нострификацияланбаған екен. Осыны ретке келтіру керек. Жалпы сіздерде басқа елден келіп оқитын студенттерге қандай жағдайлар қарастырылған? Бізде үлкен әрі заманауи жабдықталған общежитие бар, ал үздік оқитындарға стипендия тағайындалады. Рахмет. Мына сөздердің қазақша аудармасын білеміз бе? Бұл сұраққа қарағандылықтар жауап беріп көрсін. Нострификация деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Білмейді екен. Нострификация. Қалай? Нострификация. Аттестат. Кешіріңіз. Аттестат көрсін. Общежитие деген сөздің қазақшасы. Жатақхана. Стипендия деген сөзі қазақшасын. Шәкіртақы. Ал мысалы сіз күнделікті тұрмыста стипендия деген сөзді көп қолданасыз ба, шәкіртақы деп қолданасыз ба? Ауыз екшелігінде. Стипендия. Ал енді осы сөздердің қазақша дұрыс аудармасын назарларыңызға ұсынамыз. Жаңа сөздерді жарыса жаттап алайық. Аттестат, куәлік, нострификация, растау, общежитие, жатақхана, стипендия, шәкіртақы. Бәрекелді. Жоғарыда көрсетілген сұхбаттың таза қазақша нұсқасы қалай болады екен? Білгіңіз келе ме? Олай болса, бірге тамашалайық. Сәлеметсіз бе, мен Қытай елінің азаматым, мектепті сол жақта тәмәмдедім. Жоғары білімді Қазақстанда алайын деп шештім. Міне құжаттарым. Сіздің мектепті бітіру жөніндегі куәлігіңіз Қазақстан Республикасында расталмаған екен. Осыны ретке келтіру керек. Жалпы сіздерде басқа елден келіп оқитын студенттерге қандай жағдайлар қарастырылған? Бізде үлкен әрі заманауи жабдықталған жатақхана бар, ал үздік оқитындарға шәкіртақы тағайындалады. Рахмет. Сізді ответсін, секретар шақырып жатыр. Бүгін күнге сводкаларым дайын шығар. Әрине. Құжат тапсырған абитуриенттердің саны қанша? Күндізгі бөлімге 30, сыртта сокращенный бөлімге 20 адам құжат тапсырды. Жақсы. Мен қол қойып, печать соғып берейін. Назарларыңызға ұсынылған мына бір көріністе де пікір алмасу барысында өзге тілдегі сөздер еркін қолданылуда. Жасыратыны жоқ, күнделікті тұрмыста әрқайсымыз тіл тазалығы үшін бас ауыртпаймыз. Дегенмен бұл сөздерінде қазақ тіліндегі аудармасы бар. Сізді ответсін, секретар шақырып жатыр. Бүгін күнге сводкаларым дайын шығар. Әрине. Құжат тапсырған абитуриенттердің саны қанша? Күндізгі бөлімге 30, сыртта сокращенный бөлімге 20 адам құжат тапсырды. Жақсы. Мен қол қойып, печать соғып берейін. Әдеттегідей қала тұрғындарынан бұл сөздердің қазақшасын сұрап көрелік. Ответсіз секретар деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Секретар дегеніміз ол
хатшы. Жауапты хатшы. Сводка деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Сводка? Сводка деген... Абитуриент деген сөзді қазақшасын білесіз бе? Просто это получается бұрыннан әкелген мен шетелдің сөздері ғой, солай айтып кеттік, үші. Қазақшасын білмеймін. Сокращенный деген сөздің қазақшасын білесіз бе? Қысқарылған сөз. Опечат деген сөздің қазақшасы. Мүр. Олай болса, өзге тілдегі сөздердің аудармасын назарларыңызға ұсынамыз. Еске сақтап алсаңыздар, тіптен жақсы. Себебі сөздік қоржынға қосылған әрбір жаңа сөз мемлекеттік тілде сауатты сөз құрауға септігін тигізеді. Ответственный секретарь, жауапты хатшы. Сводка, есеп. Абитуриент, талапкер. Сокращенный, қысқартылған. Печать, мүр. Тамаша. Жаңа сөздерді тамашалағаннан кейін жоғарыда көрсетілген көріністің дұрыс нұсқасын көрейік. Сізді жауапты хатшы шақырып жатыр. Бүгін күнге есептерің дайын шығар. Әрине. Құжат тапсырған талапкерлердің саны қанша? Күндізгі бөлімге 30, сырттай қысқартылған бөлімге 20 адам құжат тапсырды. Жақсы. Мен қол қойып, мөр соғып берейін. Бағдарлама соңында сөз қоржынайдарын қайта назарларыңызға ұсынамыз. Тіліміз жаттығып қалған жаңа сөздерді жадымызда сақтап жүрейік. Специальность, мамандық, список, тізім, документ, құжат. ЭНТ, ОБТ, медсправка, медициналық анықтама, конверт, хатқалта, скорошеватель, тесттікпе, удостоверение личности, жеке куәлік, оригинал, түпнұсқа. Аттестат, куәлік, нострификация, растау, общежитие, жатақхана, стипендия, шәкіртақы. Ответственный секретарь, жауапты хатшы, сводка. Есеп. Абитуриент. Талапкер. Сокращенный. Қысқартылған. Печать. Мүр. Қазақ тілі қазақ халқының ана тілі, мемлекеттік тіл. Ана сүтімен бойымызға дарыған баға жетпес байлығымызды мақтан етіп, оның тазалығын сақтау бізге аманат. Тілтану бағдарламасының бүгінгі саны осымен аяқталды. Келесі кездескенше, аман болыңыздар.